Кичкентай калашыкта кичкентай піл өмір сүреді. Пілдің өзінің үйде болады. Кичкентай ыңғайлы әрі әдемі. Өз үйін піл өте жақсы көреді. Өз өсірген бау-бақшасына жақсы қарайтын ол, өскен әр талы мен әр гүлін мақтан тұтады. Піл күн сайын жемістерін жинап, бақшасында қыдырып, асын әзірлеп жүретін еді. Кейде астан дәм татуға көршісінде шақыратын. Күндердің күнінде піл ерекше ас пісіруге бел буып, оған көршісінде шақырмақшы болады. Ерте тұрып, ас әзірлеуге кіріседі. Саңырауқұлақтарды тазалап, пешке қойып, жидектерді теріп келейін деп үйден шығып кетеді. Көп жидектерді көріп қызығып кеткен піл уақыттың қалай өтіп кеткенін аңғармай қалады. Пешке қойып кеткен саңырауқұлақтар да есінен шығып кетеді. Үйіне қарай асығып келген піл терезесінен қалың түтін шығып жатқанын көреді. Шошып кеткен піл көршісіне жүгіріп барып көмек сұрайды. Көп ойланбастан көршісі 101 нөміріне хабарласып, өрт сөндірушілерді шақырады. Бірер минуттардан соң гуілдеген машинаның дауысы естіледі. Жылдам жеткен өрт сөндірушілер жалындап жанған алауды тез арада ауыздықтайды. Үйдің қабырғалары үңірейіп, жанған терезе мен жиһаз болған өртті еске салып тұрды. Жиналған барлық көршілер пілге көмектесуге дайын екендіктерін айтып жұбатты. Ал өрт сөндіруші болса, пештің үстінде асты қараусыз қалдыруға болмайтынын айтты. Сондай-ақ өрт сөндіруші жер үйлерде тұратын тұрғындар әрдайым ауаларын қоқыстардан тазартып отыруларын, қоқысты үйдің маңында жағуға болмайтынын, керосиндік және электрлік құралдарды қараусыз жағулы күйде қалдыруға болмайтындығын жеткізді. Енді өртті болдырмау үшін бұл ережелерді піл жақсы ұғынып алды. Көліктеріне мінген өрт сөндірушілер пілдің үйінен асығып кете барды. Пілдің көршілері болса, жанған үйді қалпына келтіруге жәрдемдесті. Бірі орындық пен үстел әкелсе, басқалары жаңа ыдыс аяқтарын аямады. Енді піл өрт болса 101 нөміріне хабарласу керектігін жақсы біледі. Қамқор көршілері мен өрт сөндірушілер әлі күнге дейін пілдің ең жақын достары.